қазақстаннан сырт елдерде 73 сайлау учаскесі құрылған Отандастарым сәлемің 61 елінде дауыс бере алады бірақ ливанда сайлау учаскесі болмайды бұл туралы орталық референдум комиссиясы хабарлады буквально бүгін ғана сыртқы істер министрлігімен консультация жүргіздік әріптестерімізден Ливандаға бір дауыс беру учаскесі болмайтыны туралы ақпарат түсті бұл елде кең ауқымды әскери қимылдар жүріп жатқаны белгілі жағдай өте ауыр азаматтардың өмірі мен денсаулығына қауіп төндіруге болмайды сондықтан да алпыс бір елде жетпіс учаске болады онда учаскелік комиссиялар құрылып қызметін заң аясында жүзеге асырады